Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Құрметті елбасымыз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырзаға және сол министрлікте отырған сөзінің салмағы бар аға әпкелерімізге үлкен өтінішіміз бар Қазақстан Республикасының азаматы ретінде. Мына елімізде күн санап келе жатқан ЛГБТ ұйымына қарсы шара қолдансаңыздар екен, тоқтатсаңыздар екен. Өйткені бұл ұйымның біздің елге орасан зияны бар. Бірақ бір тиында пайдасы жоқ екенін білу бір үлкен білімді талап етеді деп ойламаймын. Біздің қазақтың салт дәстүріне де бұлардың іс-әрекеттері түбегейлі қарама-қайшы қарсы келеді. Және біз қазақтың санын көбейтеміз деп жүрсек, бұлар еркек пен еркек қосылып, қыз бен қыз қосылып, қалай біздің санымызды көбейтпекші? Ал адамдық құқық дейін десек, бұл адамдықтың емес, надандықтың белгісі емес пе? Өйткені Алла Тағала сонша жаратылыстың ішінде адам баласына ақыл беріп жаратқан, бірақ ешбір ақылы жоқ хайуандар жасамайтын нәрсені осы адамдар жасап жатқаннан кейін бұл адамдықтың белгісі ме бұл? Онсыз да елімізде мына ажырасудың абзалы деп сабақ өтіп, талай тыныш отқан отбасыларды бұзып жатқандар жетеді. Жесірлер көбейсе, жетімдер көбейсе, көгілдірлер көбейсе, лесбиянкалар көбейсе, 10 жыл, 20 жылдан кейін біздің еліміз не болады? Дамыған елдің қатарына қосыламыз деп жүріп, кейбір Европадағы итпен некелесіп, мирасын мышыққа жазып кетіп жатқан қауымдарға айналып кетпекші. Онсыз да кеше ғана көріп жатырмыз елде, екі иттің үйленген тойын жасап жатқан ақымақтарды көріп жатырмыз. Осы нәрселерге кішкене мән берсеңіздер екен деп өтініш жасаймыз.